Түркістан облысында дәрігер мамандар тапшы. Тапшылықты жою мақсатында атқарылып жатқан жұмыстар мен Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысымен бекітілген 2021-2025 жылдарға арналған Дені сау ұлттық жобасының орындалуы туралы Түркістан облысының әкімі төрағалығымен өткен апталық аппарат отырысында баяндалды. Денсаулық ұлттық жобасы аясында былтыр медициналық нысан жоқ ауылды мекендерде 11 медициналық пункт құрылысы жүргізіліп пайдалануға берілді. 2023 жылға 16 нысанның құрылысы жоспарланған. Мәжілісте жас мамандарды жұмысқа тарту үшін дәрігерлерге қолдау көрсетіп, ынталандыру мәселесі талқыланды. Жобаның мақсаты әрбір азамат үшін сапалы және қолжетімді денсаулық сақтауды қамтамасыз ету. Облыс әкімі денсаулық сақтау саласын жетілдіру үшін осы бағыттағы жұмыстарға күш салуды, медициналық қызмет сапасын Дені сау ұлт әрбір азаматқа үшін сапалы және қолжетімді денсаулық сақтау ұлттық жобасы. Медициналық көрсетілетін қызметтердің сапасы қанағаттану деңгейі 20-шы жылғы 53.3%-дан 25-шы жылғы 80%-ға дейін арттыру. Ұлттық жоба негізде 4 бағыттан тұрады. Бірінші бағыт ол қолжетімді және сапалы медициналық көмек. Екінші бағыт эпидемиологиялық болжаумен ден қоюдың қазіргі заманда жүйесін қалыптастыру. Үшінші бағыт отандық өндірісті қолжетімді дәрілік заттар мен медициналық бұйымдарды. Төртінші бағыт саламатты өмір салтын ұстанатын халықтың үлесі арттыру және бұқаралық спортты дамыту. Ұлттық жобасының негізінде мақсаттарының бірі ауыл халқының денсаулығын жақсартуға басымдық берілуде. Жоба аясында медициналық объектісі жоқ ауылдық елді мекендерге 22 жылы 11 медициналық пункт құрылысын жүргізіліп пайдалануға тапсырылды. Ал 23 жылға 16 нысанның құрылысы жоспарланып, облыстық құрылысы басқармасы жеке инвесторды тарта отырып меморандум арқылы 14 нысанның жобалы сметалық құжаттамасы әзірлеуде. Өңірде бейінді мамандар арасында 258 маман жетіспейді. Сонымен қатар жыл басынан бері ауылдық жерлер мен шалғай елді мекендердегі 240 мыңға жуық халыққа жылжымалы медициналық кешендер арқылы консультациялық диагностикалық қызметтер көрсетілген. 2023 жылдың 6 айына 10577 мүгедек балалар тіркеліп, оның ішінде 2 мыңға жуық бала оңалту орталықтарында емделген. Бір жасқа дейінгі балаларды проактивті бақылаумен және скринингтермен қамту 94.5% құраған. Сонымен қатар апталық аппарат отырысында аудан қалаларды абаттандыру, көгалдандыру және тазалық жұмыстарының барысы баяндалды. Осыған орай анықталған кемшіліктердің жойылуы жайында олардың қазіргі жай-күйі туралы мәлімдеді. Жаңадан анықталғандары жайлы айтылды. Облыс басшысы әкімдерге бұл бағыттағы жұмыстарды күшейтуді міндеттеді. Гүлнұр Еркінқызы, Рауан Тастанбек, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.